Өскеменде мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған Биай жұлдызы республикалық фестивалінің облыстық туры басталды. Көрермендер ең алдымен осы балалардың қолынан шыққан қолөнер бұйымдары көрмесін тамашалады. Облыстық турға аймақтағы барлық аудандардан жалпы 300-ден астам өрен қатысып жатыр. Қазылар алқасы оларды қимыл, хореография, вокал сияқты алты аталым бойынша іріктейді. Айта кету керек, аталған байқауға қатысудың мүмкіндігі шектеулі балалар үшін маңызы зор. 10 жыл ішінде осы байқауға 20 мыңға жуық бала қатысса, оның 3 мыңға жуығы үлкен сахналарда өнер көрсетіп шықты. Мәселен, Семейдегі көзін ашар көретіндер мектеп-интернатының оқушысы Айнұр Қайырбекқызы осы сахнаға шығу үшін үздіксіз әзірленіп, жетіген аспабын меңгерген. Жетіген аспабы бізге жақында ғана келді, бірақ мұғалімнің арқасында және де көп дайындалықтың арқасында мен осы дәрежеге жеттім деп ойлаймын. Яғни облыстық конкурсқа қатысып тұрмын. Өнерге деген талпыныстары бұл балалардың жай қарапайым балаларға қарағанда әлдеқайда зор деп айтуға болады. Өткені олардың енді мүмкіндігі шектеулі болғаннан кейін өмірге деген талпынысы, өмірге деген сүйіспеншілігі сау балаларға қарағанда әлдеқайда асым көрінеді.